Эдди Брок. Эдди Брок? Ал сен адал едің. Ашыңдар. Жоқ, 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 құдайым ау, жоқ. Есікті ашушы болма. Тұр осылай. Сәлем, Эдди. Мынау тағы кім? Дрейк мырзаның жеке меншік затына келдім. Не істеп жатсың? Мен беріліп жатырмын. Сен бізді ұятқа қалдырасың. Жоқ, ол дұрыс емес. Жоқ, ұятқа қалдырасың. Жоқ деймін. Ал мен не деймін? Бермесеңші. Осы дұрыс шешім деп ойлаймын. Эдди, Онда бәрін өзім шешейін. Эдди, симбиот қайда? Ұста оны. Достарым үшін кешірім сұраймын. Бұл не тағы? Не емес. Кім? Сайтан.